Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының труппасы ерекше науқан өткізді. Алматылық сауда орталықтарының бірінде өткен шарада белгілі қазақстандық опера жұлдыздары классикалық шығармаларды орындады. Әлемдік жауһарлар шырқалған концерттегі мақсат жуырда өтетін Севильский цирюльник қойылымының премьерасына шақыру. Сегодняшний концерт. Бүгінгі концертті шағын флешмоб деуге болады. Ол 28-ші және 29-ші сәуір күндері біздің театрдың сахнасында өтетін Жоакино Россинидің Севильский цирюльник операсы аясында ұйымдастырылып отыр. Премьера опера Севильский цирюльник Жоакино Россини. Орындалған бірегей туындылардың басым көпшілігі италиялық авторларға тиесілі. Сондай-ақ солистер Жоакино Россинидің арияларында орындады. Мне дана роль офицера. Маған офицердің рөлі бұйырды. Ол өте күлкілі персонаж. Оған барлық бас кейіпкерлер келіп, қиын тағдырына шағымданады. Рөл және партия айтарлықтай үлкен емес, десе де өте мазмұнды. Махаббат пен шытырман оқиғаларға толы операға барлық алматылықтарды шақырамын. Севильский цирюльник спектаклінің премьерасы 28-ші және 29-ші сәуір күндері өтеді. Астанада ұлттық музейде заманауи ресей суретшісі, график, иллюстратор Петр Фроловтың «Круговорот» атты көрмесі ашылды. Елордада 41 картинадан тұратын азбука жобасы ұсынылды. Суреттердің әрқайсында әріптерге байланысты көптеген белгісіз қырлар көрініс тапқан. Это пятилетний труд художника. Бұл суретшінің 5 жылдық еңбегі. Мұнда графика мен акварель техникалары қолданылған. Ол картиналарды 3 айдың ішінде салып бітірген. Кейбірі салуға өте қиын болды. Сонымен қатар ол саяхатшы. Яғни сіз оның картиналарына қарап бірнеше елге сапар шегаласыз. Орыс әліппесі салынған әр суретте 50-ден 80-ге дейін сөз бар. Где в каждой картине от 5 до 80 слов на одной картине. Сондай-ақ экспозицияда автордың лендмарк, Петербург дворцовы, сбежавшие предметы, охота и зимние праздники, дамы путешествия, времена года және ожившие шляпы атты сериалық жиынтықтары қойылған. У него везде присутствуют женщины, да, то есть он любит женщин. Оның суреттерінің барлығында әйелдің образы бар. Біреудің көзін, біреудің қасын алып қосып, бір адамның суретін шығарады. Кейде тіпті бізге келіп, мен өз немеремді немесе көршімді көріндеп жататындар бар. Біз көрмеге келген адамдарды суретке түсіргенде жақсы көреміз. Осындай тәсіл арқылы Фролов ең сұлу деген әйелдердің бейнесін қағазға түсіреді. Вот это все выливается на холсты либо на лист акварельной бумаги. Фроловтың картиналары көрерменді өзіндік әлемге жетелейді. Көрмеде суретшінің картиналарынан бөлек автордың қыш коллекциясы да ұсынылды. Айта кетейік, Астанада экспозиция наурыз айының соңына дейін жалғасады. Сегізінші наурыз күні Қазақстан Республикасының халық артисі Нұрлан Өнербаевтың концерті өтеді. Жүректегі көктемде байдар тағылған шара халықаралық әйелдер күніне орай ұйымдастырылған. Сондай Астананың 20 жылдық мерейтойына арналған ауқымды шаралардың бірі болмақ. Ну, 2 сағат 2 сағат астан болар мүмкін. Шамада сондай болады концерттің уақыты. Концертте менімен бірге өзімнің 2 ұлым қатысады. Үлкен ұлым Мақсат, кіші ұлым Марғұлан. Бірі ән айтса, екіншісі ол енді классикалық жанрда музыкант, ол фортепианода сахнада. Концерт алды дайындық жұмыстары бірнеше апта өткен. Ән кеші Астана эстрада симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен өтеді. Сонымен қатар әнші сазген саз ансамблімен бірлесіп, халық әндерін орындауды жоспарлаған. Менің әр шығармашылық кешімнің өзі біріне ұқсамайтын ерекшеліктері бар. Жақында осы күз айларында Алматыда өткізген сағыныш концертімнен бұл концерт тіпті бөлек. Бағдарламасы да бөлек. Мен енді бұл көктем мерекесі болғаннан кейін өзімнің ән қоржынымдағы репертуарымдағы бұрынғы осы тақырыпқа көктемге жерге арналған аналарға қыз келіншектерге арналған әндеріме қоса жаңа әндерді енгізіп отырмын. Концерт 8-ші наурыз күні экспо аумағындағы конгресс-холда кешкі сағат 6-да басталады.